Алматыда жарты ғасырдан аса тарихы бар емдеу мекемесі жаңаланды. Балалар шұғыл медициналық жәрдем орталығы су жаңа ғимаратқа көшті. Мереке күнде президент әлеуметтік нысанды аралап көрді. Наргиз ойын-сауық орталығында сырғанақтан құлап жарақаттанып қалған. Тәжірибелі травматолог 6 жасар қызды алдарқата отырып қолының буынын танып берді. Бала мен ананың алаң көңілі басыла қойды. Касательно профессионализма врачей. Дәрігерлердің кәсібилігіне сөз жоқ, бірақ медициналық жабдықтарды жаңартып, ғимаратты кеңейтпесе болмайды. Өйткені келушілер өте көп. Балалары ауырып қалған алматылықтардың алып ұшып баратын жері осы. Шұғыл медициналық көмек көрсету орталығына жүгінеді. Бір қабатты күңгірт тартқан ғимараттың ұзын дәлізінде түрлі дәрігердің бөлмесі бар. Іші тар. Жылда шетелдің клиникаларында боламыз, конференцияларда боламыз. Басқа елдерде оқу дәрістерімізді үлкейтеміз, кеңейтеміз. Шетелдің клиникаларына қарап тамсанып, бізде де неге осындай дәрежеге жетпейді деген ой туады. Әрине, біздің клиника өте ескі, Алматы қаласына өте тар. Емдеу мекемесі әбден ескірген, 60 жылдық тарихы бар. Алғашында 8 салалық бөлім 90 дәрігермен жұмысы басталған. Қала өссе де ғимарат бәз баяғы қалпы қала берді. Ал ауруына дауа іздеушілерлегі Алматыдан тыс республика бойынша артты. Ақыры сұранысқа қарай ескінің іргесінен сәулеті келіскен жаңа ғимарат бой көтерді. Алматыға жұмыс сапарының екінші күні президент орталыққа арнайы барды. Ашу салтанатына қатысты. Ұрпақ саулығы ұлт саулығы болғандықтан мұнда барлығы халықаралық emergency стандартына сай. Енді бұрынғыда 200 емес, тираж жүйесіне сәйкес 500 баланы еркін қабылдайды. Әлеуметтік нысан үш қабатты, заманауи операциялық блокпен жабдықталған. 26 төсек орын реанимация мен қарқынды терапияға арналған. Неміс пен жапондардың компьютерлік және магнитті резонанстық томографиялары бар. Тәулігіне 300 тексеріске дейін қауқарлы рентген аппаратымен қамтылған. Ал стационарда кереуеттер саны 350-ден 470-ке көбейді. 90% на наших коек. 90% төсек орын хирургиялық араласуды қажет ететін балаларға арналған. Мұнда шұғыл көмек көрсетіледі. Сондай-ақ біздің бөлімнің базасында өңірлік көземді орталығын ашуда жоспарлап отырмыз. 60 орынға шақталған. Көзге қатысты операцияның біразын қамтимыз. Нәрестенің туа бітті ақауы, сосын жарақат алса осы жерде емдейміз. Мемлекет басшысы медициналық мекеменің қызметіне табыс тілеп, екі реанимобиль мен интерактивті тақтаны сыйға тартты. Нысаналы ғыл Наурыз Базаров, Асхат Умаров, Жібек жолы, Алматы.